Өмір үнемі қозғалыста. Өткен уақыттардан түрлі белгілер қалған. Солардың мәнін біз ашамыз. Құпия таңбалар. Біздің әлем тылысым дүниелерге, табиғат, біздің ата-бабаларымыз және басқа өркениеттер қалдырған жұмбақ құбылыстарға толы. Солардың мәнін аша отырып, біз сол құпиялар ұштырмандармен өткенге көз жүгіртіп, бәлкім болашақты да болжармыз. Бүгінгі әңгіме қару-жарақтар жайында. Бірде ол тарих барысын өзгертіп, дала төсінде шашырап жүрген көшпенді тайпаларға қуатты ортағасырлық империя құруға көмектесті. Олар өздерін түркілер деп атайтын, ер жүрек жауынгерлер және тамаша стратегтер болатын. Сонда мұның сыры неде? Мен сіздермен бірге осы құпияны шешуге тырысайын. Алтай тауларының баурайы мен соған шектес жатқан далалар түркі жұртының алтын бесігі саналады. Ежелгі Қытай дерек көздеріне сәйкес, түркілер мал өсірген көшпенділер болған және гун тайпалар одағына кірген. Олар өз мемлекеттерін 552 жылы құрды. Түркі қағанатының құрамына Орта Азия, қазіргі Қазақстан далалары, Шығыс Түркістан, Моңғолия, солтүстік Қытай мен оңтүстік Сібір енген. Бірақ осы қалпында түркі қағанаты небәрі 51 жыл ғана өмір сүрген. Тарих ауқымында бұл қас қағым ғана сәт. Әйткенмен кейіннен оның орнында жаңа түркі мемлекеттері пайда болып, далалықтардың өздері ерте орта ғасырдың жетекші саяси күштерінің бірін айналды. Сансыз соғыс жорықтарының арқасында олар шекараларын Дунайдан Сары теңізге және Сібір тайгасынан Түркістанның шөл далаларына дейін кеңейткен. Ұзақ уақыттар бойы көшпенділердің әскери табыстары бұл небәрі олардың санының көптігі және алғашқы қауымдық құрылыстағы сияқты жабайы басқыншылығының нәтижесі деп есептеген. Түркілердің найзағай оғындай атылған және күтпеген тұстардан тап беру тәсілі әлемнің бірде бір әскерінікіне ұқсамайтын. Міне сондықтан да қарсыластары олардың іс қимылдарынан нақты стратегия, тактиканы аңдай алмай, бұл ұрыстар оларға бейберекет қақтығыс секілді көрінетін. Қалалық отырықшы өркениет көзқарасынан түркілер шынында да шаруашылық жүргізудің ежелгі тәсілдерін ұстанды. Мәселен, негізінен мал өсірумен айналысып, қала мәдениетін тіптен дамытпады. Сірә өз замандастарына түркілер сондықтан да тіпті халық емес жабайы тайпалардың бейберекет шоғыры секілді көрінген шығар. Көптеген ғалымдар, жазушылар мен ақындар олардың жалғыз мақсаты тонау болған деп жазады. Жауынгер көшпенділер Қытайды тонауға аттанды. Неге? Өйткені олардың өз тауарлары аз еді, немесе тіптен болмады. Сондықтан дайын дүниені бар да ала бер. Ертеде орта ғасырларда жауынгер емес халық болмаған. Ол өз қауіпсіздігін, өзінің әскери күш қуатын ойламайтын халық көршілерінің оңай олжасына айналған. Ертеректегі орта ғасырлар бұл дүлей күштің салтанат құрған кезеді. Мемлекеттің жемісті дамуын соғыспен жаулап алу айқындады. Бірақ тіпті осындай жағдайларда да түркілер айрықша жауынгерлігімен ерекшеленді. Іс жүзінде олардың күллі тарихи шабуылдар және басып алу жорықтарынан тұрады. Басқа халық болса мұндайдан қалжырап қалар еді, бірақ түркілер керісінше соғыстан соғысты жалғастырып тек күшейе түсті. Бұл ғажайып құбылысты ғалымдар әлі күнге түсіндірумен әлек. Түркілердің жауынгерлігі қанында емес, қарнына байланысты дегенде пікір бар. Ежелгі көшпелілердің негізгі тағамы ет пен сүттен тұратын. Осы тағамдардағы мал ағуызы және басқа да заттар биологиялық деңгейде олардың күш қуатын және тіпті зорлық зомбылығын айрықша ынталандырадымыз. Бәлкім бұл түркілердің мінез құлқына шынында да әсерін тигізген де шығар, бірақ бар мәселе тек соған ғана тіреліп тұруда не ғайбыл. Өз басым бірінші орынға қай этностың болмасын тарихи тағдырын қояр едім. Орталық Азияда дүниеге келген халықтардың бәрі батысқа жол тартқан. Олар гундар, түркілер, моңғолдар, жоңғарлар, алғы да Қытаймен соғысқан. Міне сізге төрт этнос. Бұл ұлан ғайыр тарихи кезең. Меніңше олар өздерімен бірге әлде бір қиындық ала келген. Және басқа мал өсіруші халықтардан айырмашылығы сол қиындықты жақсы түсінген.
Түрк әскерінің екпінді күші жеңіл қаруланған атты әскер болды. Ол жаяу әскерге қарағанда шам ұтқыр әрі жылдан болатын. Әлгі ылғида тұтқиылдан соғатын шабуылдардың басында жүретін салт аттылар қарсыласына ойсырата соққы беріп, көбіне ұрыс тағдырын заматта шешіп тастайтын. Түркілер ылғида күтпеген жерден шабуылдайтын, бірақ алғашқы соққыны өз дұшпанына байланысты әрқалай беретін. Мәселен, қытайлар ауыр қарулы салт аттылардан қорқатын. Олар бейне танктер секілді, пілдер тәрізді дұшпанын таптап кететін еді. Тұтқиылдан соғатын түркі шабуылдарымен қоса түркінің қару жарақтары да осал болмаған. Тіпті орта ғасыр әскерінің дәстүрлі найза мен садағы түркілердің қолында айтып жеткізгісіз сиқырлы күшке ие болды. Дұшпанды соншалықты дәл тиіп, жамсатып салғанына қарап, соны қолданып жүрген адам емес, әлдебір тылысым, зұлым күштер секілді көрінген. Түркі қаруларын қарсыластар осылай сипаттапты. Әйткенмен өз қаруларының ғажайып күшіне түркілердің өздері де қалтықсыз сенген. Далалық түркі және қазақтың барлық әдет ғұрыптары мен дәстүрлерінде адамның туғанынан бастап жерленуіне дейін қару жарақтары қатар жүреді. Міне мәселен, әйелдің толғағы күрделі де ауыр болса, демек зұлым күштердің әсерінен деп саналған. Соның толғағын жеңілдету үшін бас жағына жауынгерлік қарулар қойған. Ол әлгі залымдарды қорқытуға тиіс деп сенген. Которое должно было отпугнуть вот эти вот все нечистые силы. Ежелгі түркілердің пікірлері бойынша олардың қаруларына сиқырлы күш тартатын ұсталар. Көшпенділердің ұғымында олар шамандарға ұқсас болған, өздері адамдар арасында тұрғанымен, жер астында әлем саналатын ұстаханаларда жұмыс істеген. Қылыш соғып жебе ұстаған кезде ұсталар өлгендер әлемнің жебеушісі ерлікке сыйынған. Сондықтан түркі ұстаханасында шыңдалған қару тек дұшпан әскеріне қадір төндіріп қана қоймай, оларды қолдайтын рухтарға да дес бермеуге тиіс еді. Семсер мен жебелер жауын жамсатып салғанымен қоймай, сондай оларға дауыл, нөсер, қар, аурулар мен аштық қасіретінде төндіруге тиіс болды. Ерлік деген тіпті адамзаттың қашшауы, дұшпан, ол ажал құдайы. Сөйтіп түркілердің қандай сиқырлы қарулары болды. Ұлы даланы жайлаған көшпелі тайпалардың басты қаруы садақ еді. Онсыз түркілердің маңызды жеңістерін көзге елестету қиын. Садақ бірнеше материалдардың қосындысынан ағаш, сүйек, мүйіз және жануарлардың тарамыстарынан жасалған. Осы бөліктердің бәрі малдан алынған желіммен бекітіледі. Олар жебесі алысқа ұшатын садақ жасады. Оның оғы 100-200 метрге дейін зырқырайтын. Бұл енді нақты садақтың қуатына байланысты. Садақтың қуатын арттыра отырып, түркі заманында сүйектен жасалған ұштары оны барынша қаттырақ тартуға мүмкіндік берген. Мұндай құрама садақ оғының алысқа шығу және сауыт бұзар күші тұтас ағаш немесе металдан жасалған қарапайым садақтан анағұрлым артық болған. Мұндай құрама садақтан атылған жебенің кинетикалық энергиясы әдеттегі садақтың күшінен 30% асып түскен. Оның үстіне құрама садақ жауын астында су болмайтын, тозбай ұзақ уақытқа шыдайтын. Сөйтіп әкеден балаға мұра болып қалып, жауынгердің бірнеше ұрпағына қызмет етеді. Осы арада құрама садақ түркілердің өнертабыс емесін айта кеткен жөн. Түрлі халықтардың әскері қолданған қарудың бұл түрі біздің заманымызға дейінгі 2000 жылдықтың аяғында Мысырда жасалған.
Әйткенмен бабаларынан қалған қаруды түркілер айтарлықтай жетілдірген. Олар қару көлемінде кішірейтіп, ат үстінен ұрысқа ыңғайлы болу үшін садақтың төменгі иінінде біршама қысқартқан. Солай бола тұрғанымен түркі қаруының атыс қашықтығы садақтың өз ұзындығынан 250-дей алысқа зымырайтын. Салыстыру үшін айтсақ, басқа кез келген құрама садақ өз ұзындығынан 150-ден артыққа жетпейді. Түркі садақшылары аса дөп тигізген. Әр жауынгердің қорамсағында 30 жебесі болған. Бұл шамамен жарты сағаттық ұрысқа жететін. Бірақ садақшы іс жүзінде әр атқан жебесін дұшпанына дарытатын. Сондықтан түркі жауынгерлерінің құралайды көзінен тигізген мергендеуге әбден болады. Түркі заманындағы садақшылардың бір ерекшелігі олар тек алдыға шауып бара жатып атумен қатар, өзін қуып келе жатқан дұшпанын артына бұрылып тата беретін. Ал түркі жебелері дәлірек айтқанда оның ұштары арнай көңіл бөлуге лайықты. Олардың түрлері мен көлемі қазіргі заман зерттеушілерінде қайран қалдырады. Табылған артефактардың ішінде ромба түстес, үш қырлы, сопақ, айыр тәріздес ұштары да кездеседі. Кейбір үлгілерін бұлай топтастыру да қиынға соғады. Түркі жебелерінің ұштары сан жеткізгісіз. Бұлар аса қызықты материал. Арқандық қиып түсетін жалпақ жебелер де болған. Олы жүңішке жебе, сауыттан небәрі 2 сантиметр өтіп кетсе, бітті жауынгер қаза табады, өйткен ол олы жебе. Олардың алуан түрі болу әбден заңды, өйткені түркілердің түрлі дұшпандармен жаяу, атты, сауыт киген немесе сауытсыз әскерлермен соғысуына тура келген. Сондықтан да түркілер осындайды ескере отырып, шайқасқа батыл енген. Осы жебе ұштарын жасау кезінде көптеген дүниелер ескерілген. Ол қашықтық, атысын санасының аралығы, дұшпанның қару жарағы, және үстіне киген сауыты. Осылар ескеріле отырып, соған тиісті жебелер қолданылған. Сондықтан да, әрбір жебе ұшының сол дұшпанын жайратуға қабілеті қатты ескерілген. Белгілі саясатшы Ерлан Қарин түркілердің осы қару түрлері жайында көп нәрселер айта алады. Ол ежелгі жебелердің ұштары түрлері мен іскерлік ерекшеліктерін зерттеумен айналысқан, соның нәтижесінде осындай жәдігерлердің әжептәуір коллекциясын жинады. Бұл коллекция негізінен орта ғасырлық кезең заттарынан тұрады. Мұнда көбіне темірден жасалған жебелер бар. Ерлан Тынымбайұлының коллекциясында орта ғасыр көшпенділерінің соғыс стратегиясы мен тактикасына куә болатын шынайы сирек кездесетін дүниелер жетерлік. Жұртқа белгілі ысқырғыш жебелер. Бұлар негізінен психологиялық әсер етуге арналған. Міне, осындай жүздеген тіпті бәлкім мыңдаған ысқырғыш жебелер дұшпанға қарай қосыла ысқырынып ұшқан кезде, әрине, жауын оның әскерін қардай жастып тастайтыны хақ. Мұны көшпенділер жиі пайдаланған. Мұна ысқырық шабуыл бағытын анықтауға, белгі беруге және басқаға да пайдаланылған. Енді ысқырық жебе ұшқан жаққа басқа да жауынгерлер оқтарын бағыттау керегі былайда түсінікті ғой. Осы орайда әділін айтар болсақ, ысқырғыш жебелерді түркілерге дейін гүн билеушісі мөде ойлап тапқан болатын. Бірақ бұл Карин Мұржанның пікірінше орта ғасырдағы көшпенділер тарихында түркі садағының рөлін титтейді кемітіп алмайды. Тегінде түркі-моңғол садағының пайда болуын әлемдік аренадағы әскери күштер ара салмағын күрт өзгерткен атом қаруының пайда болуымен салыстыруға болар еді. Өз тарихындағы жауынгерлік садақтың орасан зор маңызын әлбетте орта ғасырлық көшпенділерді айқын сезінді. Садақпен қаруланған салтатты түркі заманының шынайы рәмізі еді. Оның эпикалық бейнесі гравюралар және тастағы таңбалар арқылы күні бүгінгі дейін сақталып қалған. Бұл суреттердің мәні олар жауынгер даңқын шығарды. Және мұндай суреттердің тек тасқа ғана таңбаланғанын айта кету керек. Бұлар Пенджикент фрескаларынан да белгілі. Осы қаланың дәулетті тұрғындары және өздері атқұмарлар да ту көтерушілер демес қала тұрғындары екенін айта кеткен жөн. Солар түрлері моңғол тектес қару жарақты
түркі атты әскерлерін бейнелепті. Жауынгерлік садақ отты атыс қаруы жасалғанға дейін түркі әскерінің негізгі қаруы ретінде қала берген. Садақ дұшпанның кезілген құрыш сауытын бұзып өткенімен тек толығынан пластинка тәрізде сауытқа дәрменсіз еді. Әйткенмен мұндай сәттерде түркілер найзаны пайдаланған. Найза ежелгі қару түрлерінің бірінен саналады. Ұрыстар мен аң аулауда адам оны кейінгі неолит заманынан пайдаланған. Түрлі халықтар әскерінде найзагерлер негізгі жауынгерлік күшті құрады. Әдетте найзамен жаяу әскер қаруланатын. Тек бағы заманда жеңіл атты әскерде найза ұстады. Жақын ұрыстарда найзаны атты әскердің қару еткен сақтар болды. Бұл тайпалар түркі аумағында біздің заманымыздың алғашқы мың жылдығында өмір сүрген. Сақ, скиф, гун түркі мектептері өзара байланысты. Оларды бір-бірлерінен бөліп қарауға болмайды. Әскери мектеп өте үлкен сабақтастыққа ие еді. Түркілер даланың таңдаулы әскери дәстүрлерінің мұрагерлері әрі жалғастырушылары болды. Сондықтан да олардың атты әскерінің қаруы сақтардыкі тәрізді найза болған. Ұрыста түркі жауынгері жіңішкеде ұзын, кейде ұшы қырлы найза ұстаған. Ол жеңіл тері киімдерді, сауытты, тіпті көк сауытты да тесіп өтетін. Найзагерлер майдан шебіне егер дұшпанға жасаған шабуыл сәтсіз болып жатса, садақшылардан кейін шығатын. Және найза да түркілер үшін қасиетті зат саналатын. Қазақтарда қаралы үй деген ұғым бар. Бұл яғни өлім шыққан үй дегенді білдіреді. Сол үйді білдіру үшін киіз үйдің сыртына арқанмен байлап, немесе шаңырақ арқылы ту байланған найза түсірілген. Және марқұмның жасына байланысты тудың түрі әр түрлі болған. Егер жастай өлсе, қызыл түсті, қарт болса, ақ. Егер орта жастағы сол үйдің асыраушысы мерт болса, қара түсті ту. Ұрыста найза атты әскерге маңдайдан соққы беруге арналған. Бірақ жауынгерлер бір-бірімен сапырылысып араласып кеткен кезде найзамен шаншуға мүмкіндік болмайтын. Онда шайқасқа наргескенді пайдаланады. Ол жақын ұрыста ауыр сауыт сайманды тіліп түседі. 80 сантиметрге жуық наргескенмен ат үстінде жаяу қарсыласты жайпап салуға болады. Түркілер наркескен айқастыруды тікемес, көтерілген қылыш жүзімен не сабына таяу жасауға машықтанып алған. Жоғары қарай кететін имек қарсыластың қаруын қағып түсіруге асанғайлы. Яғни реті келген бойда қолды бұрап қалған сәтте қарудан айрылып қалуың оп-оңай. Ертерек орта ғасырларда майдан даласында осы наргескен талай замандар бойы жарқылдаған болатын. Кейіннен түркілер оның жүзін иіп, әлемге қылыш сыйлады. Бір мезгілде шабуға да кесуге де оңтайлы қару наргескен мен семсерден тиімді болып шықты. Осылайша қылыш 600 жыл бойына атты әскердің ең жетілдірілген қаруы саналып, әлемнің көптеген әскерінің қолында жүрді. Әдемі тамаша қайқы қылышқа ондаған жылқы берілетін, ал ауыр қылыш наргескен бір табын жылқыға бағаланатын. Бұл аса қомақты ақша еді. Онда қарудың сапысымен қоса, оның ауырлық орталығы, қылыштың соққы беру, кесіп түсу қасиеттері айрықша бағаланатын. Сөйтіп, түркі қылыштары түрлі атаулар және аздаған өзгерістермен күллі әлемдегі шайқастарда жарқылдаумен болған. Серб, венгер және поляк гусарлары қылыш сабын ауырлатып, оны қылыш деп атады. Закавказиде, Иранда, Орта Азияда және таяу шығыста түркі семсері шимшерге Иран қылышын айналды. Ең қызығы, бұлар еуропалықтарға ұнай бастады. Әйтпесе, олар ылғида жүзі тік семсер, тік соғылған орта салмақты сапыны қолай көретін. Ақыры Мысыр арқылы Магрибқа мәмлік тұрпатты қылыш тап болады. Мұны Наполеонның өзі ұнатып, алғашқы империя заманындағы француз әскерін сонымен қаруландыруға әмір етеді. Батырлы түбіндегі ұрыстан кейін түркі семсері ағылшын әскерінің де көңілінен шығып, 20-шы ғасырға дейін оның сарбаздарының негізгі суық қаруы болған. Талай адамдарда қазақ қылышын да түркі қылышының бір нұсқасы деп ойлайды. Шын мәнінде бұл қару пышақтан шыққан.
Және өзі қазақтарға Кавказ жігіттерінен келген. Сондықтан да бұл қаруды білгірлік пен егеруді қазақтар күні бүгінгі дейін жігітовка деп атайды. Егер қандайда болмасын бір шатақ шықса, 15 минуттен кейін бұл қылышты көтереді алмайсыз. Мұнда соққының жылдамдығы айрықша. Қылыш ол бір-екі соққының қаруы. Қас қаққанша суырып алып, бір-екі соққы береді, қарсыластардың бірі жерде жатады. Бітті. Ал ана қылыш, қанша айтқанмен сауыт сайманды кесіп түсуге арналған. Сондықтан сауыт сайман киген адамды бір ұрғаннан өлтіре алмайсың, өйткені үстінде қорғаныш қалқаны бар ғой. Есесіне казактарда тамыры түркі заманынан бастау алатын басқа бір әскери дәстүр бар. Көшпенділер ұшында ауыр заты бар қайыстан жасалған қамшыны белсенді пайдаланған. Онымен атайдаған иттерді жасқаған және дұшпанында жайратып салған. Күллі Ресей мен Шығыс Еуропада оны қазақтардың салтымен нагайка деп атайды. Көріп тұрғаныңыздай нагайканың шашағы болады. Бұл билік рәмізі. Атаманда және көшпенді халықтарда болған. Біреуімше хандарда да болған. Тегінде әрбір қазақтың шағын болса да атаман болғысы келген. Сондықтан мына бүлдіргелі нагайка, ол үйдегі билік нышаны. Бірақ қазақтардың биінде де пайдаланылады. Сондай-ақ, қазақ ұйымдарының ішінде жаза тартқызу үшін де қолданылады. Ең қайран қалдыратыны, Испания қайда, біз қайдамыз. Батыс Африка, Қытай қайда. Таң қаласың. Іс қару жарыққа тірілгенде ниет бірдей, салт ортақ. Қару жарыққа құрметпен қарауды айтамын да. Көшпенділерден олардың жауларының қолына ауысқан түркі қаруы оларға дала жауынгерлеріне секілді тиімді қызмет көрсетті. Демек, түркі қаруларының қуаты ортағасырлы ұсталар сиқырынан емес екен. Олар тек қаруларын асқан шеберлікпен жасаған. Мал өсірумен қатар темір кенін өндіру және оны ұқсату ежелгі түркілердің дәстүрлі кәсібі саналған. Олардың Алтайдан шыққаны белгілі, ал оның жер қойнауында Еуразиядағы ірі пайдалы қазбалар жатыр. Ең алдымен темір және полиметалдар. Түркі халықтарында, Алтайды мекендеген халықтарда ұсталық ежелден келе жатқан кәсіп, метал жағын жақсы білген, өңдеп, ұқсатқан, тек өңдеу ғана емес, құюды да білген, арнаулы құю қалыптары да болған. Ғалымдар бірде орталық Қазақстаннан көне замандарда 100 мың тоннаға жуық кен қазылғанын есептеген. Метал жүлгелері болған. Сол металды өңдеген. Қалаларда қолөнершілер түрлі тапсырыстар орындаған. Ғалымдар түркілердің таңғаларлық жауынгерлігіне де жауап тапты. Олар жаңа қалаларда бірінен соң бірін жаулап алды. Сондықтан тіпті көшпенді халықтың өзін басқару үшін орталықтар, дәлірек айтқанда қалалар қажет болды. Оларға қалалық орталықтар қажет болды. Оларға мал шаруашылығы мен шөл далалар түріндегі қандайда болмасын, экономикалық негізбен бірге сән, салтанат түріндегі түрлі шеберханалары бар орталық қажет еді. Бірақ керуендер легі өтіп жататын, өздеріне бағынышты отырықшы халық бар, ондай аймақ болмады. Міне егер Орталық Азияда, Шығыста ондайы болса, бұлар басқаша өмір сүрер еді. Олардың қол астында бәрі де болды. Тек осыларды қорғау қажет еді. Бұл халықтар игіліктің бәрін басқа біреулерден тартып алуға тиіс еді. Ол Қытай болатын. Сондықтан бұлар ылғи да соғыс соқпағына қарай ойысатын. Өзінің тарихи тағдырын түркілер абыроймен алып жүрді. Көп соғысты, көп жерлерді басып алды. Бірақ басып алған аумақтарына еш уақытта тағлық жасаған емес. Халқын қырмады, мәдениет жәдігерлерін жойып жібермеді. Бәлкім осының арқасында түркілер өздерінің тарихи миссияларына ие болған шығар. Күлтегін, тонығы құрметіне таңбаланған ежелгі түрік жазулары ескерткіштерінде олар неге ат үстінен түспегендіктерін,
неге тек жорық жолдарында жүрген жөнде жауап береді? Жалаңаштарды киіндіру үшін, аш халықты тоқ қылу үшін, және көршілерін бітім жасауға мәжбүр ету үшін. Өз империясы үшін шайқастар мен соғыстарда түркілер адамзатқа сыйлаған қару жарақтар кейіннен әлемнің алыс түкпірлерінде өзгелердің тарихын жасауына адал қызмет атқарды. Әйткенмен түркілер тек ұтымды шабуыл жасап қана қоймай, сауатты қорғана да білген. Бірақ мұны келесі жол әңгімелеріміз. Фильмді қазақ тіліне аударған Хабар агенттігі Білім арнасы 2013 жыл.